Мен Сыдықова Гүлнара, Қаражанбас компаниясының құрылыс жөндеу цехында 2000 жылдан бері жұмыс жасап келе жатырмын. Негізі қызметім маляр. Жұмыс енді әртүрлі болады біздерде. Сырғада жібереді, шпаклевкіде жағамыз, әртүрлі резервуарлар сырлаймыз, вентильдер сырлаймыз, насос сырлаймыз, забор сырлаймыз, газовый цехта мысалы газы провод бар, соларды сырлаймыз. Сосын общежитиеға жібереді, су ағады, погодаға байланысты ғой. Түсіп қалады, соларды қырып тазалап, шпаклевка жағамыз. Жұмыстың оңайы жоқ қой. Вақты метод әйел адамға өте қиын. Қыста салқын, жазда ыссы. Бірақ соған үйреніп қалған, менде бәрін біліп келген жоқ. Бірақ училищеде оқыдық. Біздерден де үлкен адамдар болды, содан үйрендік. Қазір енді жастарға өзімнің білген тәжірибемді үйретем. Осы 25 жылда барлық цехта айналып шықтым деуге болады енді. Біз енді мына Қаражанбастағы объектілерді жақсы болуына үлесімізді қосып келе жатырмыз.